Шохан Уәлиханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының ұйымдастыруымен «Бір өңір, бір кітап» акциясы аясында белгілі жазушы, ақын, журналист Дулат Шалқарбаевтың 100 жылдық мерейтойына орай «Өлеңім өзім» атты шыр кеш өтті. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері, жазушы, драматургтер мен журналистердің басын қосып өткізген «Аспан астындағы шығармашылық кеште» өнер иелері ән шырқап, ақын өлеңдері де айтылды. Айта кету керек, осы ай ақын, жазушы, журналист Дулат Шалқарбаевтың шығармашылығына арналып, «Өмір өзі сөйлейді» поэзиямен сырласу айлығы болып жарияланып отыр. Аталып отырған «Өлеңім өзім» атты шыр кешінде де жазушының шығармашылық айлағының ашылу салтанаты өтті. Алдағы уақытта да ел азаматына арнаулы іс-шаралар легі жалғаса бермек.